Сирия бойынша Астана процесс аясындағы халықаралық кездесу 14-15 қыркүйекте өтеді. Бұл туралы еліміздің сыртқы істер министрлігі баспасөз қызметі хабарлады. Басқосуда деэскалация аймағындағы жұмыс барысын реттеу мен Идлибтегі бақылау күштерінің құрамын бекіту жұмыстарын жалғастыру туралы бірқатар құжатты қарастыру жоспарланып отыр. Қатысушылар Идлиб, Хомс және шығыс Гута провинцияларындағы бейбіт аймақтардың картасын бекітуге ниетті.